Делегацияның облысқа жұмыс сапарының мақсаты бірлескен қайырымдылық қорын құру болатын. Бұл өз кезегінде кез келген жас ерекшеліктегіндегі науқастарға корейлік білікті дәрігерлердің жоғарғы тәжірибелі кеңесі мен жедел медициналық көмегін алуға зор мүмкіндік береді. Сондай-ақ шеберлік сағаттарын өткізіп, облыстық дәрігерлер үшін оқыту курстарын ұйымдастырады. Корей емханаларындағы инновациялық әдістермен емдеудің тәсілдері көрсетіледі. Ең бастысы қордың ашылуы Ақтөбе облысындағы медицина саласының бәсекеге қабілеттілігін арттырып, әлемдік стандарттарға жеткізуді көздейді. Многое делайте для улучшения здоровья. Сіздер біздің халықаралық стратегиялық әріптесіміз. Өңірдегі батыс қазақстандық медициналық кластердің құрылуына бірден бір сеп болдыңыздар. Сіздердің қолдауларыңызбен облыстың ондаған дәрігерлері Кореяның алдыңғы қатарлы емханаларында тәжірибеден өтті. Нәтижесінде трансплантация бойынша жоғары техникалық оталарды сәтті жүргізуде. Енді біздің серіктестік жаңа бағытта дамып отыр. Делегация басшысы Северанс емханасының бас директора Лимен Сок қайырымдылық қорының Ақтөбеде ашылуына көмек берген облыс әкімі Бердібек Сапарбаевқа алғысын білдірді. Бүгінгі меморандумға қол қою үшін сіз біраз тер төктіңіз. Бұл үшін сізге үлкен рахметімізді айтамыз. Кездесу барысында үш жақты меморандумға қол қойылды. Денсаулық сақтау саласын дамытуға әріптестік бекіді. Меморандумға қол қоймас бұрын оңтүстік Кореядан келген делегация басшысы Энсе университетінің ректоры Пан Ги Мунның аймақ басшысына жолдаған сәлемхатын табыстады. Онда Біріккен Ұлттар ұйымының экс бас хатшысы Пан Ги Мун қазақстандық медицинаның жоғарғы жетістігімен енді ғана құрылған Ақтөбе Северанс қайырымдылық қорының жұмысына қолдау беретін жөнінде мәлімденген. Лағат Арғынұлы, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан, Ақтөбе.